сәлем достар бүгін біз ііі төртінші сабақты өтеміз иә төртінші сабақ төртіншісі lesson 4. ы ол Present Progressive Tense. иә немесе кейбір кісілер Present Continuous деп айтады иә қазақша, қазақша айтқанда нақ осы шақ ал енді қысқаша осы бүгін өтетін тақырыпты шолып өтейік ал бірінші біз мына неге қарасаңыздар іі ә, презентацияға бірінші біз ыыы презент прогрессив қашан қолданылады одан кейін сон экзампл ә, одан кейін іі ә, позитив сентенсес яғни болымды сөйлемдерді өтеміз одан кейін болымсыз сөйлемдерді өтеміз одан кейін сұрақ қалай қойылатынын көреміз ә, және тағы бір екі мысал беремін соңында ол екі мысалда біз Uh, present uh, indefinite және uh, немесе present progressive екеуін қайсысын қолданамыз яғни ауыспалы осы шақ па және uh, немесе, uh, немесе нақ осы шақ па осы екеуін қайсын қолданамыз сол туралы айтып кетем. ал онда бастайық иә yeah. презент uh, мысалы бірінші ііы ол Present Progressive қашан қолданылады иә yeah аы біріншісі ол мысалы қазіргі кезде болыпватқан нәрселерді туралы айтқан кезде иә мысалы right right now the the moment қазір деген сөз иә қазір болып жатқан нәрселер туралы және де Present Progressive ы ә, планданып қойған нәрсені мысалы планданып қоямыз ғой бір нәрсені кешке там далаға шығамын деген сияқты немесе ә, жұма күні аы ә, кафеге барамын деген сияқты сондай планымыз болса о, сол кезде де біз Present continusты қолданамыз мысалға ол сөздермен мысалы мынандай as a weekend, this week деген сөздерді ә, үстеулерді қолданады екенбіз соны көрсек жанағы present progressive болады мысалға examples. марат is watching TV right now. марат дәл қазір телевизор қарап жатыр My friend is arriving in өскемен on sunday morning келесі план яғни ыыы ә, қазақшада соңынан бастаймыз иә ыы Sunday, яғни ә, воскресенье таңертең ә, менің досым өскеменге келеді yeah? My friend is arriving in өскеmin on sunday morning. Uh, I'm not working this week I'm on holiday Yeah? енді мен осы апта осы апта ғана жұмыс істемеймін бірақ негізі мен жұмыс істеймін Yeah? сол so, кезде мысалы i work дейсің ғой мысалы күнде істесең i work every day иә yeah? i work five days a week. Yeah? мысалы бес рет күн, аптасына бес рет жұмыс істеймін иә yeah? ал осы апта мен I'm on holiday мен аыы ә, демалыстамын мен каникулдамын мен отпусктамын working this week иә мен сондықтан осы апта жұмыс істемеймін иә сондай со, со, кездерде де қолданады екенбіз позитив сентенс естеріңізде болса иә мысалы ай ю wи мысалы зей айгүл марат деген сияқты мысалы бірнеше кісі болғанда бөлек қолданамыз иә хи ши ит э дог ар ай дегенде бөлек қолданамыз естеріңде ма бірінші ту би дегенді өттік қой бұл жерде де ту бидің бір ту биді қолданамыз презент прогрессивте прesент континуста мысалы i эм иә yeah, естеріңізде болса иә yeah, we are айгүл is. Yeah? m is Қайттан келді иә yeah, бізге енді мысалы i am dancing не қосылды бізге бізге ing деген жалға қосылды мысалы dance деген ол білеу. Yeah? мысалы i dance болса ауспалы осы шақты, ал нақ осы шақты, i am dancing yeah? present continuous i am dancing немесе we are playing this evening яғни осы кешке біз ойнаймыз айгүл is working now яғни айгүл қазір жұмыс істеп жатыр иә yeah? сол секілді біз осындай болымды сөйлем жасай алады иә ал енді болымсызға кетсек ес, есіңізде болса to be ә, сабағынан not-ты қосамыз иә yeah? қайтадан а aм бірақ бұл жерде етістікті қосамыз да uh, dancing yeah? i not dancing you are not playing this evening яғни сен ойнамайсың осы кеште ойын болмайды айгүл is not working now айгүл дәл қазір жұмыс істеп жатқан жоқ иә yeah? бұл болымсыз сөздемде. негатив сентенсес ал кеттік questions сұрақ қайтадан біз m ді естеріңізде болса алдына қоямыз сөйлемнің сол кезде ол сұрақ болады am i dancing иә yeah. жауап берген еді yes, i am деп қысқаша жауап береміз no i am not no i am not иә yeah, қысқаша no, i'm not dancing деген сөз ғой yes i am dancing просто ағылшында ол айтылмайды и жаңағы плеiнгке қойсақ Are we playing this evening бүгін футбол ойнаймыз ба деген сияқты футбол емес та бұл жерде бүгін ойнаймыз ба are we playing this evening а бүгін кешке ойнаймыз ба yes we are playing. деген сияқты да we are not. қысқа жауап ал соңғысы is ай гуd wоркинg нау иә из байқадыңар ма алдына Is I good working now? yes she is No, she is not. иә ал енді а кейбір кезде мысалы презент индефинит пен прогрессивті ажырату қиындау болып қалуы мүмкін бізге мысалға мынандай сөйлем болса my mom usually бешбармақ but this evening she spaghetti Cook деген сөз иә cook деген ол пісіру иә ал my mom usually не істейді кук бола ма кукс болама, или из Cooking бола ма this evening she cooks бола ма ис куoкинг бұны қалай білуге болады бұны біз мына нелерден білеміз иә деген обычно иә әдетте мысалы my mom әдетте кукс бармақ яғни yani, әдетте ол бес бармақ пісіреді иә yeah, mom usually cooks бес бармақ but, бірақ this evening бүгін кешке she is cooking spaghetti, ол спагетти жасайды So, үшін is cooking бізде аусады. ал келесі мысалы соңғы соңғы біздің мысалымыз i always tea but now i coffee To drink, мысалы етістігін қолдансақ drink деген ішу иә ы мысалға мысалы қазақта шай ішеді ғой көп шай ішеді бірақ кейде кофе де ішесің иә yeah. сол сияқты мысалы сен айтасың мен әрдайым кофе ішемін дейсің де бірақ қазір мен кофе ішіп тұрмын иә yeah, сол секілді бұл жерде де мысалы айта аласың иә yeah. мен әр қашан дегенді көрдім ба демек қайсыны қолданамыз и now I көрдіңіз ба көрдік па қайсысын қолданамыз иә бірден соны есімізге түсіп, мысалы i often ой мына жерде байқадыңыздар ма uh, always often, окей okay. so, I often или i always drink tea, мен uh, often болса I often drink tea болса мысалы I, uh, мен үнемі немесе жиі мен жиі шай ішіп отырамын иә жиі uh, бірақ қазір мен кофе ішіп отырмын деген сияқты иә сол кезде мысалы drink, Present indefinite, өйткені ол әдеттегі нәрсе қайталанып тұратын нәрсе бірақ қазіргі жасап жатқан ә, нәрсеміз ол прогрессив I am drinking кофе okay? ал сұрақтарыңыз болса ыы ә, сұраңыздар ә, түсінбеген нәрсеңіз болса ә, әр қарай енді жаттығуды жасап ә, қалай осы тақырыпты түсіндік окей okay? Uh, thank you very much uh, goodbye see you soon